Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер Қазақстан азаматтарына жеке меншікке әзірге берілмейді. Тиісті мораторий 2026 жылдың 31 желтоқсанына дейін ұзартылды. Мәжіліс жер қатынастарын дамытуға қатысты заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Құжатта жайылым алқаптарының шекарасын белгілеу нормалары да қарастырылған. Мал баққан ауылдағы ағайынның түйткілді мәселесі қалай шешіледі? Дарын Сағитов тарқатады. Ордабасы халқының өре түрегелуі бекер емес. 300-ге жоқ шаңырағы бар елді мекеннің негізгі табыс көзі төрт түлік, бірақ мал бар, жайылым жоқ. Мал қаяққа барады? Үйсіп-үйсіп қысыла берсе, мал вообще жайылымға шыға алмай қалады келешекте. Әрқайсысы қара басын ойлап өзі жерін ала берсе, ауылдағы ағайындар не жейді, мал не қылады? Ат шаптырым аумақты иемденгендер тұрғындардың малын мұнда маңайлатпайды. Білулерінше бірі бау-бақша егуге, тағы бірі мал жаямын деп заңдастырып алған. Әр үйден қара малдан шыққанда 5 бастан шығады әр үйден. Есептей беріңіз, 300 үйден 1500 мал шығады. 200-300 жылқы шығады, 2000 қой шығады. Сол мал қайда жайылады? Жайылым мәселесі аз көтеріліп жүрген жоқ. Ауылдағы ағайының мұң-мұқтажы мәжіліс назарында. Жер реформасы жөніндегі комиссияның отырыстарында талай ұсыныстар айтылды. Бүгін қабылданған заң жобасының бір тармағы да осы жайылымға қатысты. Бұрын жекеленген тұлғалардың пайдалануына берілген жер учаскелері жеке ауладағы малды жаюға арналған жерлерде болса, осындай жер учаскелерімен не істеу жоспарлап отырсыздар? Ауылдың маңайындағы жайылма жерлер ауылдың малын бағу үшін бөлінетін болады. Бірақ мал санына байланысты шекарасы белгіленеді. Ол жер жалда болса 100 гектар дейік сол жерден, онда сондай тең 100 гектар басқа жерден беріледі. Ол жерде инфраструктура болса, оған кеткен шығында өтіледі. Ал жеке меншікке сатылған жайылымдық жерлерді бағалау жүргізіледі. Содан кейін мемлекет қайта сатып алады, дейді ведомство өкілі. Құжатқа сәйкес ауыл шаруашылығы жерлерін бағбандық пен саяжай кешендері үшін пайдалануға тыйым салынды. Мәжіліс төрағасы заң жерді пайдалану мен оны қорғауды бақылау жұмыстарын ширата түсетіндігін бас айтты. Дарын Сағитов, Айнұр Ақбаева, Қазақстан ұлттық арнасы.